Көп insanlar сұрап атыпты да, шілде көрпенің бақасы қанша деп. Шілде көрпені біз 500 мың сомға қойған едік. 500 мың сомның ішінде нелер бар? Бастан аяқ массаж істелінеді, және отлы банкі қойылады. Одан кейін женскийда мысалы матка көтеретін процедура менен интимный гимнастика істелінеді ішінде да. Ол ең соңында 40 минут шілде көрпеге жатқарылады. Яғни бұда не қыласыз? Жаңа туып роддомда босап шілде терге түсесіз бе? Сондай шілде терге түсесіз да. Яғни шілде тер дегенді қандай? Бұл қатты күшлі аязлап, шілде дәуірінде аязлаған insanlar ешқашан жылымайды. Аяқ қолы жылымайтын, нәрсе терлемейтін insanларға керек бұл. Себебі аяз өтіп кеткен insanларға бұл процедура қатты керек та. Бір рет алғанның өзінде сіз күткен қатты күшлі нәтиже болады. Енді қазіргі күнде міне бүгінлікте біз 500 мың сомлық процедураны 250 мың сомға түсірдік. Акция қылып, нөкшілер неге қараөзекке қоя бересіз, акция неге нөкіске жоқ дейтін әжайып insanлардың үрметіне. 250 мың сомның ішінде не бар? Сол 500 мың сомлық процедура бар. Бастан аяқ массаж, һәм отлы банкі, және де матканы көтеретін процедура менен біргелікте интимный гимнастика істелінеді. Және де 40 минут шілде көрпеге салып қоямыз. Осы имканияттан сіз пайдаланың. Егер сіздің біздің клиникамызға, саламатлық орайымызға келу мүмкіншілігі болмаса, үйлеріңізге де барып істеу қызметін біз жолға қойдық. Төменгі телефон номерлері жазып қалдырамын. Әлбетте бұл имканияттан пайдаланып қалың.